Е, 2007-лер бизнес жасап жүр ғой, е, кәрі қасқыр. Сен болсаң, жүрсің жүйкең тозып, бизнесіңде бір береке жоқ, жасың болса келіп қалды, щеголдарский движняк жасап. Е, саған курс оқы, масштабқа шық демеймін. Сен и так өзің бәрін білем, бәрін білем дейсің ғой. Тәкаппар неме? Ал білсең, қайда, қайда новый точкалар, қайда 20-30 миллион? Сен сияқты кәсіпкерлер мына елдің дамуына деп қалжыңдаймын, братан. Не ғой, маркетингті үйренсең, братан, заманауи білімдер, там клиенттерді әкеліп дегендей. Давай бүйтейік: сен кіресің разборға, біз сенімен отырып разбор жасаймыз кәсібіңе и бір стратегия береміз 2026-ға. Қалай, братан? Байып кетке кел. Давай, мынаны басасың, бүйтіп бассаң, өзі көтеріледі. Давай, братан, давай, келіңдер, татешка десең, қалжыңдаймын.